Азаматтардың шағымын қараған Бурабай ауданының прокуратурасы Бурабай су арнасы кәсіпорының жұмысшыларына жалақы төленбегенін анықтады. Коммуналдық мекеменің мамандары шенеуніктердің салғырттығынан бір айлық жалақыларын уақытылы ала алмаған. Осылайша Бурабай су арнасының 205 жұмысшысына 26 миллион 784 мың теңге жалақы берілмеген. Бұл келеңсіздікке аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі мен тұрғын үй инспекциясының аталмыш кәсіпорындағы еңбекақы қоры бекітпеген себеп болған. Нәтижесінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және тұрғын үй инспекциясы бөлімі мен Бурабай су арнасы қызметкерлеріне еңбекақы төлеу қоры туралы жинағын бекітті. Ағымдағы жылғы жалақы 10%-ға өсті және толық көлемде төленді. Жауапты тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Осылайша қадағалау шараларымен кәсіпорынның 200-ден астам қызметкерлерінің конституциялық құқықтары қорғалды.